Assalomu alaykum hurmatli ko'rmanlar. Biz bugun tog'da sizlar bilan birgamiz. Bugun biz sizlarga ko'rshi o'zbek elining ulug'liq taomi bo'lgan palovning dayondaligi jo'g'ini ko'rsatamiz. Sonramen bizga eng qaysi zatlarni tanishtirib o'taylik. Bilasizlar, shuni atab o'taylik, men nima qo'llanaman. Eng oldin bizga palovning negizi qo'shbasi bo'lgan sabzi olamiz. So'sin et olamiz. Qo'yning quyrug'ini olamiz. So'sin kurush olamiz. Biz kurushga negizi o'zlarining o'zbekning ulug' taom bo'lgan so'ng o'zbek xalqining lazer kurushini oldik. So'sin no'qat olamiz. Piyaz, onun üstüne qo'shadigan turli o'zining qo'shmalari bor. Miyiz qo'shamiz, navot qo'shamiz, qora burchni, ikki burchni oldik. So'sin sirga qo'shamiz. Sonra biz eng avvalo jumlatimizda qo'yning quyrug'ini qizdirib oldan boshlaymiz. Sonra qozonimizni olaylik. Sonramen hurmat ko'rmanlar, biz oldin qozonimizni qizdirib qo'yamiz. Qozon kichkina qizaversin. Qozongacha biz onun üstüne may qo'yib olamiz. Mayimizni olaylik. Mayimizni oldik. Endi men bu yerda hozir aytib o'tayim. So'shin agar sizda 1 kilogram palov bosadigan bo'lsangizlar, o'g'an shamomen sol 2 cho'mich qo'yingizlar. Men bu yerda 1,5 kilogram palov bosayapman. Demak, men bu yerga 3 cho'mich qo'yaman. Ya'ni 1 kilogramda 2 cho'michdan to'g'ri keladi. Sonda esga o'tiringizlar. Men hozir 3 cho'mich may qo'yapman. Bo'laman. Endi o'lchab qo'ysangiz yaxshi, ko'lni shamollaganda. Uchinchi mayimni qo'yib oldim. Endi mayim kichkina qizib chiqqancha men qo'yning quyrug'ini turab olaman. Sonra mayımızı qizdirib qo'ydik, u biz qo'yning quyrug'ini turab olamiz. Qo'yning quyrug'ini o'stirib turamizdir. Ne uchun bulay, ne uchun bütün salqin etganingizda biz buni üstüne qo'shib ishga tayinlab olamiz. Sonra mana qo'yning quyrug'ida turib oldik. Endi mayimizni ko'rib qizgan bo'lsa, solib olamiz. Mayimizni qizing deb qopdi. Mana quyruq mayimizni qizib turgan mayga solib olamiz. Qizibdi, solaverdik. Qattiq shashib kiradi. Bismillahirrohmanirrohim. Quyruq mayini solib oldik. Buradan shizik tayinlab olamiz. Modellar qiziversin. Shizik bo'lgancha biz piyozni turib olamiz. Biz piyozni turib olamiz. Mineki ko'rmanlar va shizik bo'lgancha o'tmay aralashtirib turamiz. Bu da aqlab salga shizik bo'lishi kerak. Shizik bo'lgandan so'ng buni olib tashlaymiz. Piyazimizni turib oldik. Endi piyazimizni ortiga qaychi solib turamiz. O'tgan bizning hali shizigimiz dayin bo'lganda. Piyazimizni solib oldik. Endi sabzini tushiramiz. Sabzi qo'yib. Sabzimizni
Тұрғаны қолдан табадан кете салмаңыздар. Сосын айта кететін жайт, қызыл сабыз бен сары сабызды араластырып алыңыздар. Кейін, мысалы үшін, палау қанша жемейсіздер? 1,5 килограмм күрішке 1,5 килограмм сабыз алыңыздар. Екеуі бірдей жер. Негізі 1,5 килограмм күрішке 1,5 килограмм артығырақ қосып жатсаңыз да болады. Мысалы үшін, өйткені сабыз негізгі дәм беретін палаудың. Сонымен сабыздың жосылайынан турап аламыз. Мына шұжығымыз дайын болды, шұжығымызды алып тастаймыз. Шұжықты өздеріңіз нанмен қосып жеңсе болады, тәтті, дәмді ол шұжық. Оны өздері ағайындар осылайынан шұжығын дайындап отырса, шұжығымызды алып тастауға болады. Енді осының майына біз палауымызды пісіріп аламыз. Алдымен пиязын пісіріп аламыз. Жарты араластырамыз, қызарғанша араластырамыз пиязымызды, қуырып аламыз қызарғанша. Тағы да бір айтып беретін фишка, құрметті көрермендер, мысалы үшін ойлайсыздар, кейбір өзбекстан барсаңыздар, андай болады, палаудың реңі қара болады. Оған мысалы ойлап қалдым ғой, рең қостым ба деп. Жоқ. Егер қара палау қызғанып берсе, пиязды қарайғанша күйдіріп істейсіздер. Ал егер пияздың реңіне қарай, палаудың реңі шығады, қысқаша айтқандашы. Егер ақ палау керек болса, пиязды ақшылдау қылып, сосын етін сала бересіздер. Қызыл палау керек болса, қызартырып. Қара керек болса, пиязды қарайтырып, күйдіріп, сосын саласыздар. Негізі үшеуінде де палау дәмді шығады. Неге пиязымызды қызартып алдық, енді оның бетіне етті қуырып аламыз. Етке бөліп алдық, өйткені үлкен бұл. Етімізді қуырып аламыз. Етті жақсылап қызартып қуырып аламыздар. Етіміз қуырып болғанша біз сабызымыздың қалғанын көріп қоямыз. Сонымен біз етті де қуырып алдық, енді оған сабызымызды салып аламыз. Сабызымызды салып алып, енді оны да жақсылап қуырамыз. Сабызды өлгенше қуырамыз, сабыз өлу керек. Егер сабызымызды өлтіріп алдық, жақсылап қуырып, енді оның бетіне ноқатымызды салып береміз. Бұл ноқат, жібіген ноқат, оны жақсы біліп қойып. Енді оның бетіне біз алдына да палауға саламыз деп қазы қайнатып алған едік, сол қазының сорпасын құямыз. Негізі әшейін су құйсаңыз да болады оның бетіне. Мен арнайы қазыны қайнатылған қазының сорпасын құямын. Көрлеріңізде болады, қазының сорпасымен өте күшті шығады. Қазының өзін бұған салып пісіріп алған, отдельный жерде өзін қайнатып алдым. Қазының сорпасын құйып алдым. Енді оның астын осылай қаттырақ етіп қоямыз. Қазанымызды да етіміз пісіне 1,5 сағат қайнатып қойдық. Бұған тұзын салып қояйық. Бұған 2 қасық тұз салсаңыз болады. Өйткені мен жаңа навод салып алдым. Бұл тәттімен кішкене ащылау болған дұрыс. Өйткені күріш оның тұздың дәмін алады өзі. Тұзын салып алдық. Енді бұл тұзын алып шыққанда біз күрішімізді жуып аламыз. Күрішімізді палау демдеуден алдын 15-20 минут алдын не қылыңыздар, жуып, бұқтырып қойыңыз суға демдеп. Егер де ащылық шығады үйге қонақ келіп қалатын болса, қолды күйдірмейтін ыстырақ суға жібітіңіздер, сонда күрішіміз 5 минутта дайын болады. Ал егер ащылық жоқ болатын болса, 15-20 минутке қан жылытуға жылытсаңыздар болады. Енді кейде болып қалады, үйге қонақ ащылық келіп қалады, ащылық кететін ол кезде палау демдеген кезде сол нюансты естіп сақтаңыздар. Күрішімізді 3 рет шайып аламыз жақсылап.
Oldu. Suды құйып алдық. Енді бұл күріштің ішіне 2 қасық тұз салып қоямыз. Оның ішіне араластырып жіберіңіздер. Енді мен бұл жерге қам жылы су құйдым. Мен күріштің 15-20 минут жібуі керек. Сосын демдейтін боламын. Сонымен күрішіміз арадан 20 минут өтті, жібіді. Күріштің артқы суынан төгіп тастаймыз. Күрішімізді артқы суынан төгіп алдық. Енді оны қазанға демдейтін боламыз. Қазан жасамыз. Енді қазан астына қаттырақ қойып тағы да қаттырақ келсін. Енді күрішімізді салып аламыз. Күрішімізді салып аламыз. Тағы да айтып кететін жағдай, мен қазір сол күрішке мен қазір сол ташкентский бала болғаннан кейін лазер күрішін салып жатырмын. Лазер күрішіне суды кішкене көбірек құйыңыздар. Өйткені бұл суды көбірек ішеді. Ол жағында ескеріңіз. Егер біз ақмаржан, байдала күріші болатын болса, оған нормасын құя берсеңіздер болады. Күрішімізді салып алдық. Енді оны кәткімізбен жайып шығамыз. Тегістеп аламыз. Тегістеп аламыз. Жақсы. Тегістеп алдық. Енді бұл су аз болып тұр. Өзіңіз көрсеңіздер, ішіне су құямыз енді қазір. Бетіне су құйып аламыз. Суын кішкене артырақ құя беріңіздер. Көбірек та, өйткені лазер күріші. Одан да ескеріңіздер. Суын да құйып алдық бетіне. Енді бұл суы тартылғанша күтеміз. Су тартылу керек бұл. Көрерменде айтқандай суы тартылып жатыр, ол кішкене тартылсын. Тартылғаннан соң бірінші бетін аударып аламыз. Көрерменде беті су тартылды, енді оған зірем шашып аламыз. Бұл зіренің өзі арнайы өзіміздің Қазақстан зіресі емес, сол арнайы сол Өзбекстан зіретін алдырғам. Сонымен жақсылап бірінші қабатын айналдырып аламыз. Бірінші бетін толық айналдырып шығамыз, осылай. Бәрі ол жерде айналу керек. Сосын қайтадан осылайынан думалап етіп, бірге қылып тығыздап қоямыз. Осылайынан арасын ашып шығамыз. Мінекей, көрермендер, дайын болды ол. Енді бұл осылайынан думалап етіп, осылай ортаға күріштерді жинап шығамыз. Барлығын күріштерін жинап шығамыз. Суын бәрі тартылып болды. Күрішті ортаға жинаймыз. Жинап алдық. Енді арасын ашамыз. Жинап болғаннан кейін қазір жинап алайық. Енді бұның арасын қасықпен
pеш pişen aç. Olsa pеш çıkan jilerge azdan su quyup çıkarmız sosun. Sonra oylaudan so'ng jandalar sürmesi bir o jandalar sürmesi ol, mayı ol, şirpilep turgan. Endi su quyup çıkarmız arasına. Abi testege. Suyumuzni quyup oldik. Endi astini azaytamiz, gazning astini. So'ng krishkasini olamiz da ровно 20 minutga bıktırıp demdep koyamiz. Pişti, endi açamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, çıkıp palovimizni açtık. Endi buni aralashtirib, kichkina etlarini ala olamiz. Kichkina etini tuzib olamiz. Etini olamiz, kichkina suv qo'yamiz. Ikki et qilib yasab chiqqisi kelmayotir. Kelesi etimizni olamiz. Sarımsağımızı da olamiz. Lemon ish chiqib turibdi. Jedimiz. Buradan qo'llanib kelamiz. Hurmat qilinglar, ikkinchi etimizni de oldik. Buni solib etimizni keltirib qo'yib turamiz. Biz palovimizni yaxshilab aralashtirib olamiz aslında. Azan mag'iz tashkentskiy palov bo'ldi bu. Islab qo'ya bilamizdir. Etimiz yumshoq pishgan ko'rinib turibdi. Lepilib turibdi. Etimiz turib olib, endi palovni endi solishamiz. Palovimizni solib oldik, endi uni ashigilib chiqamiz. Etini solib. Hurmat qilganlar, bizning tashkentskiy palovimiz, endi o'zbek elining palovi dayım bo'ldi. Endi buni yaxshilab etini solib ashigilib olamiz. Endi oformleniyaga keldi, so'nggi etamiz. Solamiz, deyman. Vaqt o'yinglar. Sog'liq janna. Yamiz. Endi o'ni janna aldinga pishib qo'ygan qazimizda olib qo'yib chiqamiz.
Негізі бұл палау қазының сорпасында пісті. Өте күшті болды, оны ескеріңіздер. Мінекей құрметті көрермендер, біздің палауымыз дайын болды. Қазының сорпасына қазының етін піскенде болады. Соныменен құрметті көрермендер, мінекей палауымызды дайындап алдық сіздермен бірге. Енді палаудың ең қызық сәті дәмін көрейік деп. Біз қолмен жеймін бұны дейін. Салт дәстүрлер бойынша Bismillahirrahmanirrahim. Құрметті көрермендер, мынау етке, сосын қазының сорпасында піскен палау өте күшті дәмді болған. Сіздер де дәл осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер үйде. Мен оны өтірік алдап тұрғаным жоқ. Жеп көрсеңіздер құлайсыздар өте ғой. Тағы да айта кетемін, менің осы Болат Повар арнама тіркеліп кетіңіздер. Лайк немесе ұнамаса дизлайк басып қойыңыздар. Обязательно тіркеліңіздер. Алдағы уақытта одан да күшті видеолар бірге түсетін боламыз. Сіздер тіркелген сайын маған жігерлендіреді. Сосын одан да күшті видео алатын боламыз. Сіздермен қоштаспаймын. Алланың биімен. Бисмилlah. Сатып.